Талдықорған қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-ші B сынып оқушысымын. Мен сіздерге үлкен нағашы атам туралы айтып бергім келеді. Менің атам Қожамқұлов Абдысағи, 1922 жылы Алматы облысы Жамбыл ауданы Қарасу ауылында дүниеге келді. 1941 жылы 19 жасында соғысқа аттанады. 1942 жылы ақпан айында жау қолынан ауыр жарақат алып еліне оралады. Жүрегіндегі оқ қайсар атамның рухын түсірмейді. Өмірінің соңына дейін жүрегіндегі оқпен өмір сүрді. Бейбітшілік заманында еңбек ері атанып, еліне, халқына адал қызмет етеді. 1942 жылы апам екеуі отау құрып, 60 жыл бойы бақытты да мағыналы ғұмыр кешеді. Апам алтын алқа иегері атады. Біз артындағы ұрпақтары үшін олардың өмірлері үлкен үлгі өнеге. Мен атамды мақтан етемін.